Осы жазда ақылды қаладағы Нұрсұлтан Назарбаев халықаралық әуежайының жаңа терминалы іске қосылғанын білесіздер. Астана Экспо 2017 көрмесінің қарсаңында ашылған жаңа терминал тек халықаралық рейстерге арналған. Ал ел ішінде сапарлайтындар ескі ғимарат арқылы тіркеуден өтіп, ұшақтарына отырады. Тағы бір маңызды дерек, жаңа терминалдың өткізу қабілеті жылына 5 миллион адам. Салыстыру үшін айтсақ, ескі ғимараттың өткізу қабілеті 3 миллион адам ғана болатын. Ал осы екі ғимараттың арасы көпір арқылы жалғанған. Алдағы 10 минутта осы жаңа нысандағы инновациялар жайында айтамыз. Арнаны ауыстырмаңыздар. Жаңа терминалдың құрылысы шамамен 3 жылдай жүргізілген. Сөйтіп биылғы маусым айында қолданысқа берілді. Өйткені сол кезден әлем халқы Қазақстанға қарай бет алып, Астанаға ағыла бастады. Дүние жүзілік іс-шараға қатысу үшін. Арасында шет мемлекеттердің ресми өкілдері бар, өз елдерінің павильонын ұйымдастырушылар да келіп жатты. Бұлардан бөлек жер-жерден туристер де ұшып жететіні белгіледі. Сондықтан миллиондаған жолаушыны қарсы алуға әзір болуымыз керек болды. Көлемді терминалды тұрғызудың бірден бір себебі осы. Арнайы мамандандырылған Экспо 2017 көрмесі қарсаңында Нұрсұлтан Назарбаев атындағы халықаралық әуежайда жаңа терминал іске қосылды. Бұл терминалда тек халықаралық рейстер ғана ресімделеді. Ескі терминал мен жаңа терминалды салыстырғанда құжат және адамдар тексеру кабинасы екі есеге ұлғайды. Жаңа терминалдың жалпы көлемі 47 мың шаршы метр. Оның аумағына халықаралық жолаушылар терминалы мен VIP терминал кіреді. Заманауи ғимаратта 26 тіркеу үстелшесі және 42 төл құжаттық бақылау кабинасы бар. Сондай-ақ терминал жүк өңдейтін жартылай автоматты жүйемен жабдықталған. Бұл инновациялық технология жолаушының жүгін мұқият әрі жылдам тексеруге мүмкіндік береді. Новый стандарт багаж секторы жаңа үлгіде жасалынды. Сағатына 1200 бірлік багажды өңдеуге қауқарлы. Бірегейлігі сол, бұл сектор үшінші деңгейлі жаңа стандартпен салынған. Тыйым салынған заттарды бірден анықтайды. Ұшып келген жолаушылардың жүгі кеден бақылауынан ғана өтсе, керісінше ұшып кетіп бара жатқан жолаушылардың багажы кеден бақылауымен қоса әуежайдың қауіпсіздік қызметінің тексеруінен өтеді. Жаңа үлгідегі багаж секторы Еуропада 2020 жылдары ғана енгізілмек екен. Бұл жағынан біз оларды озып келеміз. Нұрсұлтан Назарбаев халықаралық әуежайында тәулігіне 17 мыңға таяу адамға қызмет көрсетіледі. Оның жартысына жуығы жаңа терминал арқылы өтеді. Ал рейсті күту кезінде зерікпес үшін мұнда керектің бәрі бар. Мәселен, ыңғайлы орындықтармен жарақтандырылған 6 үлкен залда тегін Wi-Fi желісін еркін пайдаланып отыруыңызға, немесе отандық және шетелдік өнімдер сататын дүкендерді аралауыңызға болады. Әйтпесе, жүрек жалға алу үшін тамақтану орындары да жұмыс істеп тұр. Терминал сделан вертикально. Терминалдың бірегейлігі оның құрылысының тек үлгіде салынғанында. Бұл да әзірге ешбір жерде болмаған тәжірибе. Үш көпірде 6 ұшақ басқышы, яғни трап бар. Сондай-ақ жолаушыларға қызмет көрсету терминалдың бүкіл ауданы бойынша емес, вертикаль үлгіде жасалынады. Бұл ғимарат аумағын тиімді пайдалануға мүмкіндік беріп отыр. Жаңадан перрон және ұшақ тұрақтар салынды. Үш көпірге 6 тұрақ жасалынды. Ескі терминалда да 6. Сонда жалпы әуежайда 12 ұшақ тұрағы бар. Тезінше әуе айлағының өткізу қабілеті де өсті. Бұрын 3 миллион болса, енді 8,2 миллион адамға қызмет көрсете аламыз. Әуежайдың қызмет көрсету жүйесіндегі тағы бір ерекшелік. Егер жолаушы ұшаққа тіркелу үшін кезек күтіп тұрғысы келмесе, оны өз бетінше істей алады. Арнайы аппараттар сол үшін орнатылған. Енді жолаушылар легі 2,5 есеге көбейеді. Яғни қызмет көрсетілетін адам санын 9 миллионға дейін жеткізе аламыз. Ол үшін бізде барлық мүмкіндік бар.
түрлі ақылды технологияларда сол үшін енгізілді. Әуежайдың дизайнына да көңіл аударып көріңіздерші. Біз мұнда әдейі қазақтың ұлттық ою өрнектерінің элементтерін пайдаландық. Әуе айлағының жаңа ғимаратында қауіпсіздікке де жіті көңіл бөлінген. Терминалды ішкі істер органдары қызметкерлерінің қырағы көзі ғана қорулдамайды. Жаңа терминал 47 000 шаршы метрді алып жатыр. Аумағы осыншалықты үлкен болғанымен, бейне бақылау жүйесі арқылы бәрін қадағалап отыруға болады. Адамдардың барлық іс-әрекеті бақыланып, әрі бейне камераға жазылып отырады. Терминалда 650-ден астам бақылау камерасы орнатылған, яғни қауіпсіздікке аса қатты көңіл бөлінген. Жоғарыда аталған жабдықтардан бөлік, бірінші күннен бастап полиция қызметі терминал аумағын қорулдау жұмысына кіріскен болатын. Кеден бақылауда терминал ашылғаннан бері өз міндеттерін атқарып келеді. Кез келген әуе вокзалы үшін ендігі бір маңызды мәселе – автокөлік қоятын орын. Астанадағы әуежайдың алдында үш түрлі тұрақ бар. Ол 750 орындық тегін автотұрақ, 806 машинаға арналған ақылы тұрақ және 206 көлік қоюға болатын ақылы паркинг. Біз автотұрақты жөндеуден өткізіп, ақылы зона енгіздік. Уақытына қарай тарифтері белгіленді. Осының арқасында бұрынғы тәртіпсіздікті жойдық. Көліктерін бей-берекет қоятындар қазір атымен жоқ. Орын табалмай тентіреп жүру дегенді де естімейміз. Себебі аумақты тиімді жаратқанның арқасында бос орындар пайда болды. Көлікті тұраққа тегін қою үшін 30 минут уақыт беріледі. Яғни егер адамды шығарып салатын болсаңыз, немесе керісінше күтіп алатын болсаңыз, тұраққа тегін кіріп, жарты сағаттың ішінде қайта шығып кетуіңізге болады. Бұрынғы тегін тұрақ қалалық коммуналдық қызметтерге де кедергі келтіретін. Әсіресе қысқы уақытта қар тазалау қиынға соғатын. Себебі жолаушылар көліктерін ұзақ мерзімге және бей-берекет тастап кете беретін. Енді мұндай мәселе туындамайды. Қалалық көлік басқармасының мәліметіне қарағанда, ақылы автотұрақтан түскен қаржы қоғамдық көлік жүйесін дамытуға жұмсалатын көрінеді. Тағы айта кетуіміз керек. Қысқа мерзімге арналған, бірақ ақылы автотұрақ зоналар бар. Ол бірінші жолда кептелістер болмасы үшін жасалынды. Ал бірінші қатарда ресми такси қызметіне деп арнайы орын бөлдік. Кейін олардың тарифтері бойынша ақпараттық тақтайшалар орнатамыз. Бұған қоса, көлікті ұзақ мерзімге қоюға арналған тегін тұрақ пен тәулігі 2000 теңге тұратын паркинг бар. Соңғысының артықшылығы, басқа қалаға ұшып кеткен адам көлік үшін уайымдамайды. Егер жолаушы автокөлігін күзетілетін жабық паркингке қойса, жауын шашынды немесе аязды күндерде көлік үшін алаң қылмауына болады. Терминалдың жобалық қуаты жылына 5 миллион адам. Ал қарбалас уақыттарда сағатына 1775 жолаушыға дейін қызмет көрсетуге болады делінген ресми ақпаратта. Сондай-ақ терминал іске қосылғалы бері 1300 адамға жаңа жұмыс орны ашылған. Жаңа терминалды іске қосқаннан осы күнге дейінгі статистикаға қарасақ, шамамен 2 миллионға жуық адамға қызмет көрсетіліпті. Жолаушыларға ыңғайлы болу үшін ең озық технологиялық жабдықтарды орнаттық. Мәселен, әлемдік стандарттарға сай жасалған қауіпсіздік жүйесі, жолаушының өз бетінше тіркеуден өтуіне арналған үстелшілер, күту залының жан-жақты жарақтандырылуының өзі неге тұрады? Мұндай жабдықтар бұрын-соңды қолданылмаған. Айта кетейік, әуежайдың жаңа терминалы Нұрлы жол бағдарламасының аясында салынып, іске қосылған. Жобаның құрылысына 60 миллиард теңге жұмсалыпты. Жаңа терминалдың аумағы 47 000 шаршы метр. 5 этажды ғимаратта керектің бәрі бар. Құрылысшылар мен сәулетшілер әсіресе жайлылық пен ыңғайлылыққа баса мән берген екен. Тіпті әуежайдың алдындағы автотұрақты күрделі жөндеуден өтіп, қайта салынып шыққан. Нәтижесінде 350 орындық бұрынғы тұрақ 1000-ға жуық машина сиятындай өзгеріп шыға келді. Бүгінше айтарымыз осы, ақылды қалада қайта жүздескенше сау болыңыздар.